Арыздағы Төле би көшесінің бойындағы 11 тұрғын үйдің сыртқы келбетін жаңғырту жұмыстары жүргізілуде. Ол үшін жергілікті бюджеттен 683 миллион теңге бөлінген. Осылайша атқамінерлер көне шаһардың келбетін көріктендіруге кіріскен. Абаттандыру жұмыстарына куә болып, тұрғындардың пікірін тыңдаған әріптесім Жомарт Есқараның дайындаған бейне материалына кезек берсек. Қала орталығындағы бұл тұрғын үйлердің бой көтергеніне кемі 50 жылдан асқан. Сондықтан әкімдіктегілер облыс орталығын абаттандыру жұмыстары ретінде дәл осы ғимараттардың қасбетін ауыстыруда жөн көріпті. Айта кетейік, жаңғыртудан тек орталық көше бойындағы ғимараттар ғана өтеді. Мұндай жаңалыққа тұрғындар өз пікірін білдірді. Конечно, обязательно жөндеу керек. Тем более орталық әдемі болу керек. Бәрлық нәрсе сол әдеміліктен басталды. Біздің қазіргі тұрғындардың барлығы неге шетелге жүгіре бастайды? Сол осындай көп анау әдемі ғимараттарды көру үшін деп ойлаймын, мысалы, иә. Сондықтан әдеміліктің еш кедергісі жоқ деп ойлаймын. Бұндай ғимараттарымыз көп болсын. Бұның өзінде архитектуралық көрінісі, қаланың көрінісі әдемі болады ғой енді. Сол үшін жасалынып жатыр. Көркейеді түседі ғой енді. Ал 11 үйдің сыртқы келбеті мен шатырын ауыстыруға бюджеттен 683 миллион теңге бөлінген. Құрылыс жұмыстарын Талас строй компаниясы жүргізуде. Бұл жерде сыртқы қасбеті, сондай шатыры қамтылған. Мына тұрғындардың қылтима дейміз балкон. Ол толық бірыңғай сәулеттік стильде жабдықталатын болады. Бұл мердігер мекеменің жұмысы осы маусымның біріне басталып, на 42 айына дейін жалғасатын болады. 42 айына дейін осы үйлердің сыртқы қасбетімен шатырын толық жөндеу жұмыстары аяқталатын болады. Келер жылы дәл осындай жұмыстар Абай, Әйтеке, Қазыбек би көшелерінде жүргізіледі. Қазір 16 үйдің жобалық сметалық құжаттары даярлануда. Жомарт Есқара, Ермек Кеншімбек, Айқын Ақпарат, Тараз.